Ассаляму алейкум, бауырлар. Біліп жүремінгі жазылыңыздар, біліп жүремінгі жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Әрине барлық емес, өзіңізге қызықты видеоны қарап шықсаңыз болды. Мысалы, телефоннан резюме жазуға болады, соны да қарауға болады. Телефонға фото монтаждайтын программа қызық болса, осыны көруге болады. Қазір подкаст деген атақты болып жатыр, осыны да көруге болады. Сергек камера қай жерде орналасқан біліңіз келсе, осы видеоны көруге болады. ЭЦП не екенін білмесеңіз, осы видеода толығырақ айтып кеткенмін. Инстаграмда сіз приложение сайты дегенге нелерге бір кейбір сайттарға разрешение бересіз. Сізге олар пароль іште өзгерте алмайды, сіздің данныйыңызды біле алады осылар. Оған кіру үшін қазір біз осы жерге басамыз, одан кейін настройки дегенге кіреміз. Настройки, одан кейін міне безопасность дегенге кіреміз. Приложение сайты деген бар, приложение сайтыға кіреміз. Мен активны, мен үш сайтқа, олар мен данныйымды біле алады, олар бір... олар тек доступпен біле алады. Сіз мен ресми түрде қайда разрешение берген айтпай қоймын, бірақ сіз remove, яғни удалить деген remove деп ағылшынша жазылып тұрады, алдағы уақытта удалить болып өзгеретін болар, сол оларға remove деп удалить ете аласыз. Ешқандай несі жоқ, тек қана сіздің данныйыңызды біледі, яғни пароль нелеріңізді білмейді, аты жөніңізді болды. Қызық деп ойлаймын, жалпы бірақ сіз білмейтін заттарды өшіріп тастаған абзал. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен, біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын, қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Поисикке Асан, төменгі пробел, Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Инстаграм арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.